Венесуэлаға Америка әскері кіргізілуі мүмкін. Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео осындай мәлімдеме жасады. Ол Каракастағы шиеленісті шешіп, демократия орнату үшін дипломатиялық және саяси құралдар қолданылатынын айтқан. Америкалықтардың хабарлауынша, қазір Венесуэлада Куба және Ресей әскері бар. Естеріңізге сала кетейік, күні кеше Трамп егер Куба Венесуэладан әскерін шығармаса, оған қарсы санкция күшейтілетінін мәлімдеді.